Францияда бір тәуліктің ішінде коронавирус жұқтырғандардың саны 3000-нан асып, 186 адам жан тапсырды. Осылайша дімкәс жандардың қатары ел аумағы бойынша 20 мыңға жуықтаған. 860 адам көз жұмды. Бұл туралы осы елдің денсаулық сақтау министрі хабарлайды. Қазір 2082 адам ауыр халде жатыр. Франция премьер-министрі елдегі карантин мерзімі тағы бірнеше аптаға созылуы мүмкін екенін айтып, вирустың таралуына қарсы енгізілген шараларды қатаңдатты. Оған сәйкес енді ел тұрғындары күніне тек бір сағатқа ғана сыртқа шығала. Оның өзінде қолда рұқсат қағазы болуы тиіс. Ал ережені бұзғандарға айыппұл салынады.